Костанай облысында қардың қалың түсуі жабайы аң құстардың жаппай қырылуына себеп болуы мүмкін. Әсіресе елік сияқты тебіндейтін жануарларға қиын. Әзірге қар қалың болғанымен жұмсақ. Алдағы уақытта алқаптарды мұз құрсауласа, аң мен құс аштыққа ұрынады. Осыдан қауіптенген костанайлық қорықшылар алдын алу шараларын ұйымдастыруда. Өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев әңгімелейді. Аға қорықшы Владимир Ермоленко аңшылық шаруашылығын күнде аралайды. Аумағы ауқымды. Бір Федоров ауданында 6 аңшылық шаруашылық бар. Орман алқабының өзі 35 мың гектарды алып жатыр. Шет жағынан көлігі жеткенше барып, әрі қарай қарсында жүруге арналған мото техникаға отырады. Қорықшыны басталаңдататын жайт қардың қалыңдығы. Биыл қар қалың, әсіресе соңғы 2 аптада үстемелеп жауды. Кей жерде биіктігі 60-70 сантиметрге дейін жетеді. Қар қалың және қатты болса, тұяқты жануарлар аяқтарын жаралайды, тебіндеп азып табу қиын. Сондықтан қосымша қорек болмаса, аң құстың қырылып қалуы мүмкін дейді қорықшы. Орманның әр тұсында үйреншікті қорек орындары бар, бірақ ол жерлерге жол салып азық жеткізу біраз шығынды қажет етеді. Орманның әр жерінде орнатылған мынандай қорек орындарына бір әкелгенде 700 келедей шөп, 300 келе жем азығы, бір қаптай қара тұз әкелінеді. Биыл қар қалың түскендіктен кем дегенде аптасына бір рет орман алқаптарына осындай көлемде азық тасымалданады. Біз болған Усаков орман шаруашылығында 300-ге жуық елік 15-20 шақты бұлан бар екен. Былтырғы қыстың да ауыр болғаны мәлім. Азықтан тарылып осы шаруашылықта 50-ге жуық елік өлім құшқан. Биыл енді ондайға жол бермейміз деп қорықшылар қосымша азықтасып күнделікті бақылау жүргізуде. Наурыз айы бойы осындай шаралар жалғасын табады. Боран, аязды күндер әлі алда. Былтыр дұрыс көңіл бөлінбегендіктен қаншама аң құс шығын болды. Биыл енді ондай кемшіліктерге жол бермейміз деп ойлаймын. Бір бүйірден браконьерлерде маза бермейді. Бұл аймақта да бірнеше рет аң құсты заңсыз аулау оқиғасы тіркелген. Шұғыл қимыл әрекеттің арқасында көбіне олардың жолына тосқауыл қойылады. Біздің әрқайсымыздың бақылау бөлігіміз бар. Жаңа қазірде 3-ші участокты шолып келдік. Аумаққа бөтен біреудің кіргендігін естісек, бірден жетіп барамыз. Бұл участокте сілеусін, алты еліктің ізін көрдік. Басқа күдікті еліктей ештеңе байқалған жоқ. Сілеусіннің де аң құсқа зардабы бар екен. Мысық тұқымдас жыртқыш, бұлан еліктердің қашшауы. Сондықтан қорықшылардың тағы бір жұмыс бағыты оларды сілеусіннен қорғау. Әйтсе де басты міндет жабайы жануарларды қытымыр қыстың қыспағынан аман алып шығу. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай.